Хакасия республиканың саблы хосчызы Ричард Йосифович Субраков 1941 жылды Асқы Сайманын Казановка алынды түрен. Школа соның 1954 жылды Қызылжардағы Суриковтың адының хос училищезінзер өгірден узорыдырғы кірче. Мұны тозып бастып Қызылжардық, соның ағбынды олың хосчы болып істенген. Че 1912-1918 жылырды ол оған нандырылығы тоқысынан айғызша. Хакас книги издательствозында хос редактор болып, Ақ Тасқыл журналыны, школа учебниктерін пазы хос литературыны сығарырға болысша. Мұнды Ричард Йосифович поздың чаячы чолын тапча. Ричард Йосифовичті мен танығым 80 жылдардан. Шейт тұстық, оға мұндық açıq şarq haditandıq көңілі болған. Ол кезінің жоқтысы күлімзора жаңсыбырын. 1910 жылды Хакас автоном облысы 40 жылын танықтап шытқанды, чая чекізі пайрымға чарылған ұлы көздігді хостарын пастағызына сығарча. Аның соның крайдағы, Сибирдегі, пазатиксі қазнадағы көздігілерді болған ысай арлысшаң. Книга 9-ында стеніп, Ричард Йосифович тархынға паза постчонының кибірлеріне тартылысқан. Графиканың живопись оңдайларының тұзылынып, Окунев культурызындағы умаларына чайыпша, позының қос жолын асча. Владимир Тодыковның хады нымықтарының кепчоқтарына тәрілтірче. Біз книгаларда чайылған аң құстарны, малларны, алыптарны, бүгінгі күндеде оларның қаранын көрчебіз. Мұның алындағы кізлерні тізің Ричард Субраковтың хостарныңны танып шабыз. Аға түй бүде хостар шытқан біздің бұл Сибирде, Восток сарындандық жоғыл. Бүде выставкаларда неме көздегілерді неме тоқыстар көрсе, келсе бірейді бүде көрінді. Вот Ричард Йосифович хостар шытқан жоғыланды хостшы. Вот ол сарының анаңарда ол қайде пүшк тұқсы. Прайчидігілер үшін Ричард Йосифовичті 1995 жылды Россияның хосшылар біргізіне алчалар. Хакас жонының қалғынжы съездінде аға республиканың саблы хосшы зат берілген. Ричард Йосифович Субраков толығылып, Хакасияның хосшылар біргізі ағбындағы өлгілерінің қаты бірге аны қалғынжы чолға республика күніндегі чылтыз көздік тұрызының өдескен. Ол өдек пістің жоның тархынында пастағы саблы қосшыларының қалғынжы ұзып болып қалпарды.